түркістан облысында түршігерлік жол апаты болып алты адам жарақат алды оқиға батыс европа батыс қытай жолының бойында таңға жақын, таңға жақын болған ішінде бес жолаушысы бар тойота Альфарт автокөлігі 4 жылқыны соғып өткен салдарынан көліктегі бес жолаушы мен жүргізуші түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді жағдайлары жақсы полиция малдың иесін іздестіріп жатыр